Аймақта эпидахуал ушыққан сәтте індет жұқтырған 50-ден астам ана сәбиін аман есен дүниеге әкелген. Ал облыстық балалар ауруханасынан 97 бала қауіпті кеселді жеңіп шықты. Жалпы өңір медицинасының коронавирустың екінші болжамды толқынына дайындығы қандай? Аурудың алдын алу бағытындағы шаралар туралы әріптесім Гүлсім Нұрланқызы тарқатып айтады. Коронавирус инфекциясы өршіген тұста ана өмірі мен сәби саулығы дәрігерлерді қатты алаңдатты. Кесел жұқтырған 54 жүкті әйел облыстық перинаталдық орталықта оқшауландырылып, нәрестелі болды. Соның ішінде 3 сәбиден вирус анықталған еді. Антына адал абзал жандардың арқасында қазір бәрі дін аман өз отбасыларында. Карантин кезінде ауыр жағдайда пневмонияда болып, ана мен бала орталығына түскен болатынмын. Нәрестемде ауыр жағдайда нәрестелер бөлімінде болды. Дәрігерлердің қажырлы еңбегінің арқасында нәрестемен бірге аман есен үйге шықтым. Дәрігерлерге мың алғыс айтамын. Өңірде нәрестелердің 60% осы ана мен бала орталығында дүниеге келеді. Сондықтан перзентханада карантиндік талаптар әлі де қатаң сақталған. Мұнда коронавирус індетінің алдын алуға бағытталған жұмыстар жүйелі түрде атқарылуда. Олай дейтініміз қажетті құрал жабдықтар мен дәрі-дәрмек қоры жеткілікті. Қосымша 7 ИВЛ аппаратын алдық қазір барлығы, орталық бойынша 15 ИВЛ аппараты, 16 оттегі концентраторы бар, 90 оттегі баллоны бар. Олардың бәрі де жұмыс жағдайында. Оған қоса артығыменен жеке құраныш құралдарында қазір сайлап отырмыз. Жаз айларында өңірде жедел жәрдем қызметіне сұраныс ерекше артып, дәрігерлер көмегіне жүгінгендер көп болды. Облыстық балалар ауруханасының мамандары да бұл кезеңде тынымсыз жұмыс істеді. Пандемия дендеген тұста 88 бала коронавирустың симптомсыз, 9 бала симптомды түрімен ауырып, емделіп шықты. Қазіргі таңда бізде ИВЛ аппараты осы аурухана бойынша 24, 31 оттегілі концентраторларымыз бар. Және кардиомонитор дейді, яғни баланың бүкіл гемодинамикасын бақылап тұратын кардиомониторларда 24. Бізге қазіргі таңда олар жеткілікті. Нөмірі 4-ші қалалық емхана 39 мыңнан аса халыққа қызмет көрсетеді. Эпидахуал күрделенген тұста 8 мобильді топ құрылып, науқастардың үйден дұрыс ем алуына айтарлықтай септігін тигізді. Мамандардың айтуынша, бүгінде мекемеде коронавирустың болжамды екінші толқынына дайындық жоспардағыдай жүруде. Дәрі-дәрмектің 2 айлық қоры жасақталған. Гүлсім Нұрланқызы, Алпамыс Әшірбеков, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.